Ал Түркияның Сума қаласындағы апат болған шахтадағы іздестіру құтқару жұмыстары аяқталды. Ол туралы елдің энергетика және табиғи ресурстар министрі Танер Йылдыз хабарлайды. Жер астында кеншілердің қалмағанын айтқан министр осылайша 301 кісінің қазасын растап отыр. Естеріңізге сала кетейік, 13 мамырда Түркияның Сума қаласында шахтада өртпен жойқын жарылыс болды. Алдын ала ақпарат бойынша оған тоқтың қысқаша тұйықталуы себеп. Жарылыс кезінде шахтада 787 адам болған, олардың 480-нен астамы аман.